Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге Әйгерім. Бүгін сіздермен осындай бір жасағаннан керемет дәмді болып шығатын сметаник жасайтын боламыз. 100% сіздерге ұнайды деген ойдамын. Өте нәзік, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен ыңғайлы ыдысымызды аламыз. Оған ұнымызға қопсытқыш қосып, осылай електен өткізіп аламыз. Ұнымыздың үстіне қант қосамыз. Және де қолымызбен бір-керік етіп араластырып аламыз. Енді үстіне жұмсақ сары майды қосып, қолымызбен әбден еземіз. Бізде крошка пайда болуы қажет. Міне бізде осындай крошка шығуы қажет. Жақсылап тұрып осылай езіп аламыз. Және бір жұмыртқа қосып, қамырымызды біріктіреміз. Міне бізде осындай қамыр шығады. Қолға жабыспайтын жұмсақ қамыр болуы қажет. Енді салафан пакетіне салып, тоңазғышқа 30 минутқа қойып қоямыз. Мен диаметрі 24 сантиметрлік форманы алдым. Ішіне кішкене ұн сеуіп жіберіңіздер. Және де қамырымызды екі бөлікке бөліп, бірінші астыңғы жағына жайып шығамыз қамырды. Екінші бөлігін жан-жақтарына орналастырып шығамыз. Және де осы стаканның көмегімен тегістеп аламыз. Немесе қасықпен де тегістеп алсаңыздар болады. Енді біз салмасын жасайтын боламыз. Бізге керек қаймақ. Қаймақ мендегі дүкендікі 20% қаймақ. Үстіне қант қосамыз. Және де 4 жұмыртқаны қосып, венчикпен араластырамыз. Қатты араластырмаймыз. Жай ғана бір керікі болса болды. Осында бір келікі масса шықса болды. Қатты венчикпен араластырып жібермеңіздер. Енді қамырымыздың үстіне саламыз. Енді пирогымызды 180 градусқа, шамамен 30-35 минутқа духовкаға жіберетін боламыз. Міне біздің сметанигіміз осылай беті сарғайса, дайын болды деген сөз. Формадан жаңағы тез алып қоймаңыздар, ол міндетті түрде суы қажет. Шамамен 1-2 сағаттай әбден суығаны дұрыс. Әбден суыған сметаникті шаймен жей берсеңіздер болады. Астарыңыз дәмді болсын. Егер видео рецепт ұнаған болса, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Сіздермен болған Әйгерім. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Келесі кездескенше достар.